Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының пульмонологиялық аурулар мен респираторлы вирусты науқастарды біздің ауруханаға келу туралы бұйрығы біртіндеп жарылатын мина секілдеді. Бірақ біздің бұл қауіпімізді басқарма ескермеді. Дәл осылай деп, бүгін 12-ші аурухана, яғни Алматы орталық клиникалық ауруханасының басшысы Алмаз Жувашев әлеуметтік желідегі өз парақшасында пікір қалдырды. Ол орнынан босатылды. Ал ол кісі басшылық жасаған аурухананың 182 медицина қызметкері мен 18 науқасынан коронавирус диагнозы анықталған. Бүгін 12-ші аурухананың экс-башысы әлеуметтік желдегі парақшасында хирургиялық патологиясы бар науқастардан да коронавирус анықталды деген жазбасынан кейін Алматының денсаулық сақтау басқармасының башысы қалалық клиникалық ауруханада медқызметкерлерден өзге 18 науқастың ковид жұқтырған мәлімдеді. 215 пациентов. Провели обследование всех пациентов. Из пациентов сегодня в одном отделении не сосредоточен находится 12 пациентов с положительными результатами. Ал коронавирус анықталған 182 медқызметкердің бірі, 12-ші аурухана бас дәрігерінің емдеу ісі жөніндегі орынбасары, экс-басшы айтқан Алматы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының 74-ші бұйрығы туралы былай дейді. Согласно приказа 74-го 27 марта, к нам госпитализировали всех пульмонологических пациентов 4 районов нашего города, так как 2 клиники были закрыты на карантинные провизорные центры. Всем пациентам с пульмонологической патологией мы брали анализы на коронавирусную инфекцию. 12-ші аурухананың экс-басшысы өз жазбасында дәл осы бұйрықты біртіндеп жарылатын минаға теңеген. Неге олай деуінің себебін түсіну үшін Алмас Болатұлының өзінен сұрап көрмек болған әрекетімізден түк шықпады. Сұхбат беруге келісіп, артынан телефоны өшіп тұрды. Ал аурухананың эпидемиолог дәрігері Гүлнар Жануова талаптарын денсаулық сақтау басшыларына тыңдата алмағандықтан провизорлық орталықты ашуға мәжбүр болдық дейді. Өйткені пневмония диагнозымен ауруханаға келген науқастардан алынған тест нәтижесінің қорытындысын ұзақ күттік дейді ол. Балардың нәтижесін 4-5 күннен артық күтетін болғандықтан пневмониясы бар науқастарға санитария және эпидемиологиялық қалыптарға бағынып провизорлық бөлімше ашуға тура келді. Біз карантиндік не провизорлық стационар емеспіз. Жоғары басшылықтардың бұйрықтарын біз талқыламаймыз, орындаймыз. Обаға қарсы костюмдерді қолдануға бұйрық қала басшылығы тарапынан болмағандықтан біз және Алматы қаласында КВИ ошақтары көбейген соң қабылдау бөлімін оларға қарсы қолданатын костюмдермен жабдықтау шешімі қабылды. 12-ші ауруханада қаншама медқызметкердің ковид жұқтыруының негізгі себебі неде? Коронавирус оларға бір адамнан ғана жұғуы мүмкін бе? Неге елдің әр түкпірінде дәрігерлер наразылығы көбейді? Олар неге өздерін қорғаусыз қалғандай сезініп отыр? Ертеңгі сөздің шыны керекте осы тақырып толық қамтылатын болады. Ирина Советжан, Ренат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.